Астаналық студенттердің алдында Қазғарыш ұлттық агенттігінің төрағасы Байқоңыр мен болашақ төңірегінде әңгіме өрбітті. Болашақ бағдарламасын Ресейге еуропалық білімді әкелген Петр біріншінің саясатына теңеген Талғат Мұсабаев гептил отынымен ұшатын ресейлік протон проблемасын қоғам болып шешуге шақырды. Но не все от нас зависит, к сожалению. Өкінішке қарай бәрі біздің қолда дей алмаймын. Әрине, мұнымен кәсіби деңгейде айналысу керек. Егер қоғамдық қозғалыстар құрылып жатса, бұл бағытта қалай жұмыс істеу үшін кәсіби мамандар мен құзырлы органдарға құлақ асу қажет. Бір жолата тыйым салу мүмкін емес. Оның себебі жетерлік. Невозможно на сегодняшний день по многим причинам. Ғарыш агенттігі төрағасы гептилді улы деп санайтынын, оған обастан қарсы болғанын да айтты. Мұсабаевтың бүгінгі сөзі оның Байқоңырдан протон құлап, гептил төгілген шілденің екісіндегі айтқанынан алшақ шықты. Города Байконур, поселка Байқоңыр қаласы мен Ақай және Төретам кенттерінің тұрғындары мен қоршаған ортаға қауіп жоқ. Бүгін зымырандардың ұшу қауіпсіздігіне жауап беретін қызметтерге тапсырма бердім. Олар экологиялық ортаға зиян келмеу үшін ауа, топырақ пен су үлгілерін алып, қауіпсіздікті қамтамасыз ететін болады. Окружающую среду и на население. Антигептил қозғалысының белсендісі Болатбек Білялов жаздан бері үкімет пен парламентке гептилдің зардабы туралы 100-ге жуық хат жолдағандарын айтады. Астанадағы гептилге қарсы митингілері қамау мен айыппұл төлеумен аяқталды. Сондықтан Мұсабаевтың қоғамдық талқылау туралы ұсынысын жай сөз деп қабылдайды. Наши чиновники до сих пор не смогли. Біздің шенеуніктер өкінішке орай әлі күнге дейін құлдық санадан арылған жоқ. Ресей мен Роскосмос агенттігі олар үшін аға, бұлар бауыр. Бұл жүйеге кетпейінше біз шенеуніктермен күш біріктіре алмаймыз. Себебі еркін ойлы адамдар құлдармен бір бола алмайды. С рабами не могут союз объединять. Антигептил қозғалысы өкілдерінің сөзін Талғат Мұсабаевтың бізде ғарыш айлағы болғанымен біздің өзіміз ешкім болмай тұрмыз деген сөзі қуаттай түсетін секілді. Роскосмос өз кезегінде қарашаның 12-сінде Байқоңыр айлағынан тағы бір протон зымыранын ұшыратынын хабарлады.